қайырлы күн құрметті көрермен. Бүгінгі подкаст шығарылымымызда біз қазіргі қоғам дертіне айналған тұрмыстық зорлық-зомбылық тақырыбын қозғамақпыз. Эфир тізгенінде мен Ләззат Қанатқызы. Енді кезекте студия қонақтарымен таныс болсақ. Өскемен қаласы полиция басқармасы ертіс полиция бөлімінің ювеналдық полиция тобының аға инспекторы, полиция майоры Гүлнұр Түсіпова ханым келіп отыр. Және психолог Зарина Қахарман ханым. Қош келдіңіздер. Бүгінгі подкасттың басын отбасы құндылығы тақырыбымен бастағым келіп отыр. Қазіргі кезде күйбең тіршіліктің әсері дейміз бе, ата-ана баласымен, бала ата-анасымен ашылып сөйлесе алмайды. Жұмыстан шаршап келеді, немесе тағы да басқа жағдайлар. Осы жағдайдың түп төркіні тұрмыстық зорлық-зомбылық тақырыбына әкеп соға ма? Қалай ойлайсыздар? Дәлірек айтқанда, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың түп тамыры балалық жалпы бір жақсы сөз бар ғой, ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді. Сондықтан біз ондай құндылықтарды баланың бойына адамгершілік құндылықтарын, адалдық құндылықтары да қандай отбасылық құндылықтарды бала кезден сіңіруіміз керек. Әсіресе 6 жасқа дейінгі өміріміз қалай өтеді, соған байланысты біздің болашағымыз белгіленеді. 6 жасқа дейінгі баланың өмір жолын бақылап отырып, ол болашақта наркоман бола ма, маскүнем бола ма, әлде тұрмыстық зорлық-зомбылық көрсететін агрессор адам бола ма, анықтауға болады. Осы орайда статистикамен танысып өтейікші. Шығыс Қазақстан облысында осы соңғы жылдағы статистиканы және 2023 өткен жылдағы статистиканы. Жалпы осы тұрмыстық зорлық-зомбылық деген отбасылық тұрмыстық қатынастағы зорлық-зомбылық дегеніміз ол бір отбасында, бір шаңырақ астындағы туысқандық белгілері бар адамдар арасындағы құқық бұзушылықтарды біз отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылыққа жатқызамыз. Оның ішінде енді статистикаға келетін болсақ, бізде Шығыс Қазақстан облысы бойынша ақырғы 3 жылда бізде төмендеу байқалады. Оған деген көптеген себептер бар деп айта аламыз. Өйткені бізде құқық қорғау органдарының осы Шығыс Қазақстан облысы бойынша өте профилактикалық жағынан өте белсенді жұмыс атқарады. Ал мына жаңа сіз айтып отырған баланың осы кішкентай кезінен тәрбие әсер ете ма деген, мен өзім кәмелет жасқа толмағандар инспекторы болғандықтан 12 жылдан асқан тәжірибеммен айтатын болсам, өте маңызды десек болады рөл осы үйдегі тәрбие береді. Себебі бізде қазіргі таңда өзі Өскемен қаласы бойынша 200-ден аса отбасы есепте тұрады. Олар бізде қолайсыз отбасы дейміз ғой. Сондай отбасылар, олар әрине ішімдікке салынған, нашақорлыққа салынған. Ол үйде тәрбиеленіп жатқан балалар әрине үйдегі осы зорлық-зомбылықты көрген, әкесінің шешесін соғып жатқанын көрген, не болмаса ішіп отырғандарын көрген бала сана сезіміне не түйеді? Әрине ертеңінде өзі ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің деген, ол қыз бала болсын, ертең ол да отбасы құрады. Оның сол психологтар айтады, стереотип, сол үйдегіні ертең ол өзінде көшірмесін жасайды, өзінің отбасында, сондай. Бізде мынандай жағдайлар болады. Мысалы, біз бір отбасыны есепке қоямыз, қолайсыз отбасы деп, ол отбасы ішімдікке салынып кеткен, ол үйде тәрбиеленіп жатқан қыз бала кейін өседі, 18-ге толады, кәмелет жасқа толады, ол күйеуге шығады. 1-2 жылдан кейін ол бізге, сол қыз бізге есепке тұрады. Мысалы, ол босанады, бала табады, ол қолайсыз отбасы болып, кейін бізге есепке тұрады, біз оны тексереміз. Сол сияқты бұл статистикада да көрсетіледі. Өйткені сол отбасыдан шыққан бала ертең қайтадан сондай отбасының құрады деген. Мысал, қарапайым мысал, маған мынандай клиенттер келеді, күйеуім ұрып соғады, балаға сөз айтады деген сияқты. Сол адамның балалық шағынан өткен өміріне зер салып зерттейтін болсақ, оның анасы мен әкесі дәл солай ұрысқан, бір-бірін ұрған, одан кейін жолдасының өмір тарихын сұраймыз. Ол қандай жағдайда өскен, қандай отбасыда дүниеге келген, өзара құрмет болған ба десең,
оның да ата анасы сондай қарым қатынаста болған, әкесі ішкен, анасын ұрған деген сияқты. Бейсана деген қарапайым тілмен айтқанда біздің балалық шағымыз, жеті ата бабадан келе жатқан тәжірибелер біздің бейсанамызда жазылып отырады. Сонда бала өзінің миына жәнегі бейсанасында жазылып қалады. Ол миллион жігіттің ішінен өзіне солай зорлық көрсететін адамға тап болады, себебі оның бейсанасында олай болады деген рұқсат бар, программа орнатылған. Көрдіңіз ба? Бірақ бір миллионнан бір, жүзден бір адамдар кездеседі, мыңнан бір. Менің ата-анам ішкен, бір-бірін ұрған, бірақ мен ондай жігітке тұрмысқа шықпаймын. Олар психологпен жұмыс істейді, өз-өзімен жұмыс істейді, солай жәнегі программаны өзгертеді. Біздің миымыз биокомпьютер деп айтсақ болады. Жаңа сіз айттыңыз ғой, екеуі де сондай отбасынан шыққан деп, сіздің тәжірибеңізде екеуін жөнделе ма мысалы? Міндетті түрде. Бізде отбасылық психологтар да бар, бірақ мен отбасылы адамдарды қабылдамаймын, жеке-жеке қабылдаймын. Ал біз кімді қабылдаймыз? Мысалы, кімнің көңілі толмай тұр, сол адам психологқа бару керек. Егер күйеуімнің маған деген қарым-қатынасы ұнамайды деген әйел болса, ол маған келіп жұмыс істейді. Себебі күйеуі келмейді, өйткені күйеуіне ол ұнап тұр, ол ұрып, соғып, ішіп жүре береді. Ал кімге ұнамай тұр? Ұнамаған әйел өзін түзеген кезде қасындағы адам да біртіндеп өзгере бастайды. Ол өте қызық процесс. Ең алдымен әйел өзін құрметтеп үйрену керек. Мен мысалы айтамын да, сіз қазір дәл осы қалпыңызда ер адам болсаңыз, сіз осы қалпыңыздағы әйелге ғашық болар ма едіңіз? Оған гүл бергіңіз келе ме? Онымен вальс билегіңіз келе ме? Жоқ деп тұрады. Ал жоқ болса, ол неге оның жолдасы құрметтей қалады аяғасынан? Ол әйел өз-өзін құрметтей алмай тұр. Ал мысалы балалық шағы бақытты өткен қыздар бар, әкесі оны құрметтейді, сыйлайды, пікірмен санасады. Ондай қыздар бейсаналы түрде сондай өзін құрметтейтін ер адамға тап болады. Себебі оның бейсанасында өзін құрметтемейді, ұрады, соғады деген программа жоқ. Осы орайда сұрайыншы, жаңағы айтып өткендей, қанша уақыт алады осы өзгеріс, қарым-қатынастың өзгерісі орта есеппен? Ол негізінде балалық шақтағы жан жарасының тереңдігіне байланысты. Егер ол мені ұрады, соғады, күнде жанжал, дау-дамай деген адам 50-60 жаста болса, онымен ұзақ жылдап жұмыс істейміз, айлап жылдап. Ал егер 10-11 жастағы бала келсе, мені анам ұрады, әкем ұрады деп бір-бірімен тіл табыстырып, жөндеп, ол пластилин сияқты ғой. Ол баламен жұмыс деген бір жағынан ауыр, бір жағынан бала кешіреді, онымен тезірек жұмыс істеуге болады. Адамның жасына байланысты, өмірлік тәжірибесіне, жан жарасына байланысты уақыт аралығы. Бірақ аптасына негізінде шетелде психологқа бару, бізде қазір кейбір адамдар айтады ғой, мен псих емеспін, науқас емеспін деген сияқты. Дамыған мемлекеттерде ондай түсінік жоқ, олар емдеу үшін бармайды. Олар тіс жуған сияқты мәдениет. Аптасына бірнеше рет психологына барады, басқа адамның басын қатырмайды, оған шерін тарқатады, мұңын шағады, ал үйіне барғанда күліп, шайын беріп отырады бір-біріне. Ол екіжүзділік емес. Осы орайда, осы бағдарламаға дайындалу барысында, осы ғаламтор беттерін парақтап отырып, статистиканы көзім шалды. Көңіл қонытпайды, әрине өздеріңіз де біліп тұрған шығарсыздар. Ашық дерек көздердегі мәліметке сүйенсек, кем дегенде 80-ге жуық әйел осы тұрмыстық зорлық-зомбылықтан көз жұмады екен жылына. Кем дегенде 150-ге жуық ауыр, 200-дей орташа және 4000-нан астамы жеңіл жарақат алады екен. Осы орайда отбасындағы түсініспеушіліктердің пайда болуына нендей жағдайлар әкеп соғуы мүмкін? Жиі сондай. Және айтып отырғаным бәрінің түп тамыры балалық шақта. Мысалы, мынандай нәрсе бар. Қазір байланысы жоқ сияқты, бірақ негізі байланысы бар. Қыз бала әкесінен көрмеген құрметті, әкесінен алмаған сыйлықты, әкесінен алмаған назарын бәрін жолдасынан талап етеді. Ал жолдасы анасынан алмағанды әйелінен талап етеді. Бірақ екеуі де ондай махаббат ештеңе алмағандықтан бір-біріне жылу бере алмайды. Сондықтан кикілжің бастайды. Ол ондай махаббат, құрмет көріп өспеген бала оны қалай жұбатуды да білмейді, элементарно. Әйел жылап қалғанда қалай жұбатуды білмейді. Өйткені оның әкесі анасын олай жұбатпаған. Көрдіңіз ба? Одан кейін менің тәжірибемде мынандай жағдай бар. Сіздің статистикаңыз бізге тура осы жағдайдың түр-түрі кездеседі. Түрлі оқиғалар. Ең жүрегімде қалғаны осыдан 1 жыл бұрын енді өте өкінішті жағдай, ажырасқан, балаға алимент төлемейді, баласын көрмейді, және баласы ауыратын бала деген сияқты. И күндердің бір күнде ақша жібереді. Балаға қамқорлығым деп. Әйелі қуған кетеді,
бұл бұрынғы жолдасымның жүрегінде мейірім оянған ба, не болды екен деп. Бірақ олар жәнегі жанжалдасып, ұрып соғып, түбінде ажырасып тынған отбасы ғой. Одан кейін айтады, мен енді ақша жібердім, далаға шыға ғой, баламен бірге қыдыртып келейін, серуендетіп келейін деп далаға шығады, машинасына отырғызады, машинасын кілтте қаланың шетіне апарып, баласын көзінше әйелін зорлап тастайды. Ойлаңыз, бұл біздің Қазақстандағы үлкен қағылатын бірі. Сонда біздің құқығымыз қорғалмаған. Оны ешкімге дәлелдей алмайды. Көрдіңіз ба? Қазір бір заң шыққалы жатыр ғой, және сол туралы айтып өтіңіз ба? Керемет заң шыққалы жатыр. Негізі ол өте орынды. Біз мына психологиялық тұрғыда ұрмауға сауатымыз жетпесе, тым болмағанда заң жүзінде тыйып бастауымыз керек. Бізде былтырғы жылдары, яғни өзіміз Қазақстан Республикасының президенті осы тұрмыстық отбасылық зорлық-зомбылықты бірінші неге қойды ғой, қатарға. Қабылданған заң бойынша бұрынғы кезде бізде 102-ге хабарлама түседі. Полиция қызметкерлері барған кезде сол жәбірленуші тарап агрессордан қорққанынан арыз жазбайтын. Ал арыз болмаса біздің полиция қызметкерлері қандай да бір шара қабылдап материалды сотқа жібере алмайтын. Осы 1 шілде 2023 жыл қабылданған әкімшілік кодексінің заңына сәйкес қазіргі таңда қандай да бір шағым түскен жағдайда полиция қызметкерлері барып, оларға жәбірленуші тараптан арыз, түсініктеме керек емес. Бейне тіркегішке тіркелген, не болмаса көршілерінің түсініктемесі, не болмаса қандай да бір деректерге сүйене отырып, олар сол жерде әкімшілік хаттама толтырады. 73-ші Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 73-ші бабымен хаттама толтырылып сотқа жіберіледі. Егер де әйел адамда қандай да бір дене жарақаты болған жағдайда, ол бірден сот медициналық сараптамасына жолданады. Кейіннен ол сот медициналық сараптамасының анықтамасы, қорытындысы келген жағдайда ол толтырылған хаттама басқа квалификация жасалып сотта қарай береді. Бұл өзгертулер өте полиция қызметкерлеріне өте бір үлкен көмек болды. Сонымен қатар бұрынғы кезде сотқа жолданғанның өзінде сотта жәбірленуші тарап кешірім береді. Ол сотқа материал жеткенше 1-2 күн өтеді. Оның ішінде күйеуі оны кешір деген сияқты тілін тауып үлгереді. Сотқа барған кезде полиция қызметкерлерінің жинаған материалдардың бәрі түкке тұрғысыз болып қалады, олар татуласып кетеді. Ал қазір қабылданған заңға сәйкес бір-ақ рет қана кешірім беріледі. 1 жылдың ішінде тағы да қайталанған жағдай болса, кешірім жоқ. Ары қарай бұл заң күшіне еніп қойды ма? Еніп қойды. Сонымен қатар бұрынғы кезде мысалы 5 тәулікке дейін, 10 тәулікке дейін деген болады. Мысалы сот өзінің несіне қарай 2 тәулікке, 3 тәулікке қамау береді. Ал қазіргі дейін деген сөзді алып тастады. Қазіргі кезде 73-ші бап ол дегеніміз балағаттау, үйде қандай да қорлау, сол бап бойынша 5 тәулік. Ал егерде қандай да бір жарақат келтірген жағдайда 10 тәулік, 1 жылдың ішінде ол қайталанған жағдайда ол 20 тәулік болып сөйтіп қосыла береді. Ал бұрынғы кезде 2 тәулікке барып қайтып келетінде ол жанжал қайтадан басталады. Бұл кездерде көбінесе әйел адамдардың бізге хабарласпайтын себебі ол менталитетке байланысты. Ең біріншіден олар ұят болады дейді. Бізде осы тақырып бойынша осы зорлық-зомбылыққа қатысты басқа да үкіметтік емес мемлекеттік органдар бар, бізбен бірге жұмыс істейтін. Солардың бізде 23-ші жылдың 12 айында 5000-ға жуық осы зорлық-зомбылыққа қатысты хабарлама түскен. Сол хабарламаларды талдай отыра, соған сауалнама жүргізе отыра, сол мемлекеттік емес ұйымдардың несіне статистикасына сүйенсек, 300-ге жуық осы жанжалдың 300-ге жуығы ішімдікке байланысты болады екен. 800-ге жуығы қызғанып сол тараптан туындаған болады. Қалғандары, мысалы 46 фактісі ол жетіспеушілік дейміз, жұмыссыздық дейміз, сондай тарапынан болса, 150-ге жуығы ол туыстарының екі ортаға түсуі деп осындай қорытынды шығарды. Сонда қарап отырсақ, көбі отбасылық осы зорлық-зомбылыққа
көбі қызғаныштан барады. Ол орынсыз ба, орынсыз емес па, енді ол әрбір отбасының өзін талқылай келе сол кездерде шығып жатады. Қызғаныштың да түп тамыры өзін өзі төмен бағалау ғой. Өзін жоғары бағалайтын ер адам оны әйелінің көлеңкесінен ештеңеден қызғанбайды. Ол мен қателеспесем кеше жаңалықтардан оқыдым. Егер осы зорлық-зомбылық бойынша ол қамалған жағдайда онымен міндетті түрде психолог жұмыс істеу керек деген бап қосылыпты. Сол рас па, өтірік па? Бізде мына Шығыс Қазақстан облысы бойынша дағдарыс орталығының психологтары дәл осы агрессормен жұмыс жасайды. Соның түп тамырын, ол қайтадан рецидивқа бара ма, бармай ма, бірақ та оның келісімі керек. Оның келісімімен ғана жұмыс жасай алады. Ондай пилоттық бағдарлама кіріп қойған қазіргі таңда жүргізіліп жатыр, бар. Негізі психологпен жұмыс өте маңызды, себебі ол жарайды түрмеге қамалғанның өзінде, жазасын өтегеннің өзінде ол жан дүниесін емдеп шықпайды ғой. Агрессор деген ол жан дүниесі терең жаралы адам. Мысалы, сіз бақытты болсаңыз, бақытты күйде біреуді барып ұра алмайсыз ғой. Ол бақытсыз адамның әрекеті. Ал оны емдеуге болады, оның жаны бақытсыз болып тұр. Және түп тамырын іздеп табу керек, тұрақты түрде психологпен жұмыс істеу керек, ішіндегі қара бояудың бәрін сыртына шығару керек, одан кейін ол бір өмірдің сәулесін көре бастайды. Бірақ та осы тараптағы адамдардың көбі, әсіресе агрессорлар, олар психологқа жүгіну деген нәрсені мүлдем өздерінің санасынан сырт тастаған, олар ондайды қарастырмайды да. Дәл айтасыз, мен ауру емеспін, мен науқас емеспін, мен псих емеспін деген оларда сондай стереотип қалған, сондықтан олардың көбі психологтың көмегіне жүгінбейді. Әйел адамдар мүмкін жүгінеді. Қазіргі таңда кішкене өзгерген адамдардың ойы, бұрын мүлдем психолог деген нәрсені қабылдамайтын. Қазіргі кезде бізде осы міне 23 жылдың қорытындысымен айтып отырсам, 700-ге жуық әйел, осы зорлық-зомбылыққа тап болған әйел дағдарыс орталығының психологтарына кеңеске жіберілген. Олар барған, қаралған, тіркелген, кеңестерін алған. Соған қарағанда қазіргі кезде әйел адамдар қабылдайды. Психологты көмектеседі деп. Түсінігі де өзгерді. Мен қуанатыным әйелдердің келгені, мысалы олар мынандай жағдаймен келеді, баламды ұрып жатырмын, неге екенін білмеймін, қандай жазығы бар екенін білмеймін, жақсы көрем баламды, оны да біліп тұрмын, бірақ ұра берем деген сияқты. Қаншама әйел солай психологқа жүгініп, жәнегі агрессиясын балаға бағыттағанның орнына кабинетке барып, айтып, жеңілдеп, балаларынан жәнегі бір қадам артқа қарай, қысым жағынан айтып отырмын, қадам жасап, бір махаббат, мейірімін бере бастайтын жағдайлар болады. Сол үшін қуанамын. Мысалы, жалпы сөз бар жерде мәдениет бар. Мысалы, психологиялық тұрғыда сауатты адам ол бәрін сөзбен жеткізеді. Мысалы, айтады, әйелім, мен саған өте ашуланып отырмын, мен сені қазір жек көріп отырмын, мен сені қазір шапалақпен бір ұрғым келіп отыр дейді. Әйел сұрайды, неге ұрғың келіп отыр, неге жек көріп қалдың, қандай жағдай болды, қай қылығым ұнамай қалды, екеуі сөйлеседі осылай. Кейде ер адам әйелді жек көріп кететін уақыт болады, кейде әйелі күйеуін жек көріп кетеді, кейде балалары ата-анасын жек көріп кетеді, кейде ата-ана баласын да жек көріп кетеді. Ондай жағдай болады өмір болғандықтан, бірақ оны сөзбен шешуге болады. Ал психологиялық сауатсыз адам, жәнегі ол айтып сөзбен жеткізбестен бірден ұрып жібереді. Көрдіңіз ба? Ал біз психологпен жұмыс істеген жағдайда ол барлық мәселені сөзбен шешетін деңгейге жетеді. Жаңа енді айтып өтті ғой, басты себеп қызғаныш деп. Мысалы, қазақта айтады, ауру қалса да дәт қалмайды деген сөздер бар. Күнделікті естіп те жатырмыз ғой, осы қызғаныштан болған жағдайларды. Соңғы шулы жағдайлар бар. Өзіміздің қаламызда енді тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысы жоқ десе де, соңғы қаламызда болды қайғылы жағдай. Оның да себебі осы қызғаныштан деген әңгіме тарап жатты. Сонда бұл қызғанышты да былай сөзбен айтқан емдеуге болады, психологиялық басуға кішкене. Әрине, міндетті түрде. Біз мысалы алдымызға келген клиентпен жұмыс істегенде қандай да бір маңызды шешім қабылдарда ақылдасыңыз деп айтамыз. Кем дегенде бірнеше сұхбат өткізу керек, кем дегенде 3 сұхбат. Мысалы бізге келеді, мен таяқ жеп біттім, өлгім келеді, өмір сүргім келмейді, үміт көріп тұрған жоқпын деп. Біз оның пікірмен келісеміз, жарайды, сіз суицид жасағыңыз келіп тұр, өліңіз,
мен бұл шешіміңізбен келісемін, бұл сіздің пікіріңіз, бірақ мен сізден өтінемін, 3 ай бірге жұмыс істейік, 3 ай аптасына 2-3 рет тұрақты түрде жұмыс істеңіз. Сол 3 айдың ішінде біз оның бетін бері қаратып аламыз. Өлімге деген құштарлық жеңіп кетті ғой, оны біз өмірге деген құштарлықпен алмастырамыз. Сол сияқты кез келген, мысалы ипотекаға үй алғалы отыр ма, ажырасқалы жатыр ма, қазір ең қуантатын бір жағдай, бұрын ажырасып болғаннан кейін келетін, ажырасып қойдық, ары қарай не істеймін, ал қазір мен ажырасайын деп тұрмын деп келеді. Өзі күйеуі басқа психологқа барып жүреді, әйелі басқа психологқа барып жүреді, екеуі жан дүниесін реттеп алғаннан кейін жәнегі ажырасу процесі тоқтайды. Өйткені ең дұрысы отбасын сақтап қалған ғой. Себебі қазір педофилия деген нәрсе бар, педофил әкелер бар, аталар бар, тіпті туғандарымызға сену қиын. Сондықтан сақтықта қорлық жоқ. Мысалы, ол ер адамға бір жақсы бір жар табылар, әйеліне жақсы бір ер адам табылар, бірақ олар балаларын да ойлау керек. Балаға жақсы әке табыла ма, табылмай ма, өз әкесіне керексіз бала, біреудің әкесі оған қалай қарайды деген сияқты. Көрдіңіз бе, барынша одан да мәселені шешіп, кикілжіңді тоқтатып, жан дүниесімен жұмыс істеп, отбасын сақтап қалуға тырысу керек. Біз ешқашанда ажырас деп айтпаймыз. Бірақ ажырасуға тура келетін жағдайлар болады, неше түрлі жағдайлар болады. Мысалы, күнінде бажылдатып әйелін ұрып жатса, балалар соны қарап жылап отырса, оның түбі жоқ болса, онда ажырасуға тура келетін шығар. Бірақ ажырасқанда да экологично ажырасу керек. Бізде ажырасады да мүлде әкесіне көрсетпей қояды. Немесе әйелін қуалап жүріп, әйеліне көрсетпей қояды. Ал ажырасқанда әйел мен күйеу ажырасу керек, бірақ олар балалармен ажыраспау керек. Уақыты болу керек, көрсетін, келетін, бір-біріне көңіл бөлетін деген сияқты. Сондай экологиялық тұрғыда ажырасу мәдениеті бізде жоқ. Мысалы, осы балапаным үшін рахмет саған, осы өмірлік тәжірибем үшін рахмет саған деп неге солай ажыраспасқа? Бұл бір ертегі сияқты көрінеді. Ал әйелдер кеп айтып отырады, мысалы, мен ажырасқанға дейін де маған өте қиын болды, білем, ажырасқаннан кейін де қиын болады деп айтады. Ана жақта да қиналамыз, страдать етемін, ана жақта да страдать. Сонда біз айтамыз, сонда екі жақта да сен қиналсаң, онда ажырасудың қажеті жоқ. Қажеті не? Мүмкін сақтап қалып, ситуацияны жөндірсіз. Сонда бұның түп тамыры әйел қайғырғанды жақсы көріп тұр. Ол бірге болса да қайғырғалы тұр, ажырасып кеткеннен кейін де қайғырғалы тұр. Ол не үшін керек? Соны шешіп алуымыз керек. Мысалы, бала кезде қайғырып, андай ұрып соғылып өскен бала, оған еті үйрен қалады. Даже бір жақсы отбасыға түссе де, ол таң қалып бір ұрыс іздеп сондай жүреді. Бейсаналы тұрғыда, оның бәрі бейсаналық процесс негізінде. Бізде енді жаңа сіздің сөзіңізге қосылам. Біздің қазақтың енді қанына бітіп кеткен дүние ма десек, көз бар, сөз бар деп жасырып жатады. Оның үстіне әйелдер енді әйелдің қырық жаны бар деп айтып жатамыз ғой. Тұрмыстық зорлық зомбылықтың құрбанына болады. Күйеуінен бір шапалақ жейді, екі шапалақ жейді. Қоятын шығар деген бір үміт болады. Осылай жүреді әйел адам. Одан кейін бір қатты жарақат алғанда, өміріне қауіп төнгенде барып шағымданып жатады. Немесе мүлдем шағымданбайтындар да бар. Осы жайлы әңгіме өрбітейікші осы. Бізде мысалы көп әйелдердің шағымданбайтын себебі, өйткені ол сол күйеуінен тәуелді болып отырады. Мысалы, декретте отырады, ақшасы жоқ, туыстары жоқ, үйі жоқ. Мен мына баламен, 4 баламен, 5 баламен мен қайда барам деген ой туады. Бұл жерде бізде қазіргі таңда бұл орайды да мемлекет қарастырып қойған. Қазіргі таңда бізде Өскемен қаласында үлгі дағдарыс орталығы бар. Ол жерде 5 баласымен, 6 баласымен, 7 баласымен де қабылдай береді әйел адамдарды. Бұл жерде толық құқықтық, әлеуметтік, психологиялық әйелге көмек көрсетеді. Әйел сол жерде 6 ай өзін сол жерде толық өзіне өзі келіп, балалары бәрі оқуда, өзі жұмыста болса жұмысын істеп, сол жерде оған әлеуметтік көмегін де көрсетіп, кешке жақын психологиялық көмегін көрсететін орындар бар. Сонымен қатар жаңа туған баламмен мен қайда барам деген аналарға аналар үйі бар. Ол жерде де ол әйелді, мысалы 18-ге толған, не болмаса
шешелер, әке-шешесі де қуып шығатын жағдайлар болады, баласымен сен тауып алдың, керек жоқсың деген сияқты. Олардан мысалы мен баламды қазір тастап кетем, өткізіп тастайын, мені ешкім қабылдамайды деген жағдайлар да бар. Сол кездерде бізде аналар үйі бар. Ол жерде де ол әйелге толығымен баласына толық көмек көрсетеді, сонымен қатар шағын кәсіп үйретеді, кейін өзінің бір жеке кәсібін ашып алуға мүмкіндік береді. Ол жерде ол әйелдің баласына да өзіне де тағы да осы әлеуметтік сауаттылықтарын ашып көмек көрсетеді. Ол жағынан әйел адамдарға қорықпау керек, тек қана қорықпау керек. Бізде қазір полиция қызметкерлерімен, тіпті колледж студенттерімен, кәсіптегі орындарда ғана емес, мектептерде де оқушыларға барып осы тұрмыстық зорлық-зомбылық бойынша дәрістер оқимыз. Дәрістер оқу барысында біз осындай таратамыз, осындай жадынамалар таратамыз, ақпараттық. Мына жерде қайда, егер де сен тұрмыстық зорлық-зомбылықтың тап болсаң, қайда хабарласуға болады деген телефондар жазылған. Бізде осындай бір жағдай болды. Дағдарыс орталығына бір әйел 4 баласымен келді. Ол жерге келген кезде ол жердің қызметкерлері сұрайды, сіздер бізді қайдан білдіңіздер деген бірінші сұрақ қойылады. Сол кезде анасы айтыпты, бүгін менің баламның күнделігін ашсам, күнделігінде міне осы жадынама жатыр екен, мен білмеппін бұны, қуана-қуана сіздерге хабарластым деп. Сонда біреуге болмасын, біреуге осы көмек тиіп жатады. Бізде қоғамдық орындарда да тіпті осындай ақпараттық, танымдық буклеттер таратып жатамыз, роликтарда түсіріп жатамыз. Жан-жақтан сауаттарын ашып, әйел адамдар неғұрлым өзінің жеке басына сауатты болса екен, өз тұрғыда тек қана отбасының қамы емес, әйел адам өзінің де, оның арасында баланың да сауаттылығын, өзінің қамын ойлайтын жағдайға жетсе екен деп ойлаймыз. Өйткені ол отбасыда біздің мемлекетіміздің болашағы өсіп жатыр. Ертең біздің ол болашағымыз дұрыс, сауатты, мәдениетті, тәрбиелі болып өсуіне осы отау құрған екі адамның сауатты, мәдениетті түрде отбасын жүргізгені өте өзінің ықпалын тигізеді. Сондықтан бұл тұрғыда бізде әсіресе полиция қызметкерлеріне осы отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа өте көп назар аударылады. Қандай да бір хабарлама түскен жағдайда бірден ол жерге осы әйелдердің құқықтарын қорғау бойынша инспекторы, кәмелет жасқа толмаған инспекторы, сонымен қатар учаскелік полиция инспекторы бірге барып, сол жерде ол мәселені талқылап, кейбіреулер енді жай хабарласады, мысалы маған ұрысты деп не болмаса, сол сияқты. Ал кейбір жағдайларда болады, отбасылық зорлық-зомбылықтың неше жылдық құрбаны болып келе жатқан әйел. Отбасылық зорлық-зомбылық ол тек қана дене жарақатын емес, ол психологиялық тұрғыда, экономикалық тұрғыда, сексуалдық тұрғыда әр түрге бөлінеді ғой. Сондықтан ол түрлерінің әр түріне не болмаса барлық осы бәр осы тұрғыдан құрбаны болып жүрген әйелдер де бар, бірақ та олар мен қайда барам, мені ешкім туыстарымнан ұят болады, балаларымнан әкесінің айғырым келмейді деген түрлі нұсқаулар айтып жатады. Сонымен қатар бізде қазір Өскемен қаласында көрген шығарсыздар өздеріңіз, СОС деген түйме дақпырттар орналасқан. Бұл да бір осы тұрмыстық отбасылық құрбаны болған, зорлық-зомбылықтың құрбаны болған әйелдер. Кейбіреулер үйлерінен телефонын да алмай қашып шығады, жалаңаш қашып шығады. Сол кездерде бізде болған жағдай, әйел сөйтіп күйеуінен әрең дегенде үйден қашып шығып, сол жақын арада тұрған түймені басып, полиция қызметкерлерін шақырып, өзін жағдайды айтқан болатын. Сонымен қатар осы телефондарда 102 қосымшасы бар. Ол жерде видео бірден біздің бейне бақылау орталығына бірден видео звонок, бейне түседі, оны бәрін фиксировать етеді, жанында тұрған нәрсені бірден біздің полиция қызметкерлері сол жақын маңда болып жатқан, мысалы күйеуі ұрып соғып жатыр ма, балағаттап жатыр ма, балаларды соғып жатыр ма, бірден соған түседі, хабарлама, шақырту, геолокация қай жерде екенін көрсетеді, полиция қызметкерлері сол жерге бірден барады. Осы орайда енді мен әйел қауымына айтатыным, қорықпау керек, ең біріншіден сол СОС деген бізде сол түйме батырмалары орналастырған осы 102 арна қосымшасына хабарласуға болады. Сонымен қатар 111 барлық
адамдар хабарласып өзінің осы зорлық-зомбылыққа қандай да бір тап болған құрбандар хабарласуға болады. 102 арнасы бізде тәулік бойы қызмет атқарады. Тіпті болмаған жағдайда бізде осы жедел жәрдем 103-те бар, соларға хабарласып өздерінің қандай да бір жағдайға тап болғандарын айтып, оның ішінде мысалы бізде тұрмыстық отбасылық зорлық-зомбылық деген кезде әйел мен күйеуінің арасындағы жағдай естіледі, бірақ та ол баласы әкесіне, келіні мен енесінің арасындағы, не болмаса баласы мен әкесі мен қызының арасындағы қандай да бір болып жатқан барлық құқық бұзушылыққа қайшы әрекеттердің бәрі олардың осы тұрмыстық қатынастар аясындағы зорлық-зомбылыққа жататын болады. Тіпті өзінің шешесін ұрып-соғып далаға қуып жүрген жағдайлар да болып жатады. Ондай да жағдайлар бізде кездеседі. Не болмаса өзінің қызын ұрып-соғып қуып жергендер де болып жатады. Бұның бәрі осы тұрмыстық отбасылық зорлық-зомбылыққа жатады. Бұл тұрғыда тек қана біз баласы бар әйелдерге ғана көмектесеміз деген түсінік жоқ. Барлық осы отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылыққа тап болған адамдардың бәріне жаңа мен айтып өткен дағдарыс орталықтары да, сонымен қатар басқа да үкіметтік емес органдарда көмек күшін, қол ұшын беруге әрқашанда дайын. Психолог ретінде сіз қандай кеңес бересіз сұрақ бойынша? Жалпы шапалақ соғылғанда ол екі алақан керек. Ұрыс керіс шыққанда да екі адам, жалғыз адам өзі отырып ұрыспайды. Екі тараптан да кінә болады, әрқайсында өзінің пайыздық көрсеткіші бар. Осындай жағдайда әр адам өзін зерттеу керек. Менің өмірімде неге бұлай болып жатыр? Қай жерден қателік жібердім? Неден бастауым керек? Әр әйел менің ойымша қаржылай тәуелсіз болу керек, сауатты болу керек. Кейбір әйелдер келеді, мысалы көп бала тауып алады, одан айтады, тіл тигізбеңіздер, бұл біздің таңдауымыз, бұл болашағымыз, әр баланың өзінің несібесі бар дейді. Ал ол несібесі қайда ол баланың? Егер одан айтады, мен бала кезден армандағам көп балалы ана болуды. Егер сіз көп балалы ана болуды армандасаңыз, соған қарай амал ету керек. Сіздің әр балаңыздың өзінің төсегі бола ма, өзінің бөлмесі бола ма, сіз онымен жәнегі тамағын тоқ, көйлегін көк қыла аласыз ба, немесе бәрі құшақтап алып жылап отырасыз ба, депрессия емізіп. Ұрыс керіс деген осыдан басталады ғой, бір тұрмыстық заттардан басталады, көбінесе. Мүмкін жәнегі қандай да бір сәтте тоқтап, жолдасының бір жағына шығу керек болар ма екен, жұмысқа шығып деген сияқты. Мен енді бәрін кінәлаудан аулақпын, бірақ кейде сондай әйелдер келеді, мен жолдасымен ұрысып қалдым, көңілім толмайды, ол бізді асырамайды, ол бізді бағып қағу керек деген. Дәл қазіргі 21 ғасырда күйеудің міндеті осындай, әйелдің міндеті осындай деген жоқ. Онда бар 12 мүше, сізде де бар, сізде жұмыс істей аласыз, тіпті әйел одан да табыстырақ болады, одан да епті болады деген сияқты. Сондықтан ер адамға кәшілік сияқты қарамау керек. Кейде мысалы одан кейін мынандай жағдай бар, адамның жаны әйел еркек деп бөлінбейді. Мысалы ер адам әйел адамды ұра алмайды, табиғатынан ұра алмайды. Ал егер ол әйелді ұрса, осы ұрып тұрған әйелден ер адамды көріп тұр деген сөз. Ол әйел адам жан дүниесімен ер адамға айналып кеткен. Көрдіңіз ба? Осы мәселеде бар. Сондықтан осындай жағдайға тап болған адамдардың бәріне психологиялық сауаттылық тілеймін. Егер балаңызды ұрып жатқан болсаңыз, ұрсып жатқан болсаңыз, балағаттап жатқан болсаңыз, оның бәрі түйіршік тас болып оның арқасына жиналып жатыр. Бір күні ересек өмірінде осылай агрессия болып, немесе ауру болып шығады баланың денесінен. Сондықтан бір сәтке тоқтап, ойланып көріңіз, мен не істеп жатырмын деп. Дәл осы кеңес ерлі-зайыптыларға да, ене мен келіндерге де бәріне ортақ. Әйел адам өзіне де, баласына да жаны ашу керек дейсіз ғой. Енді бұл жердегі ерлі-зайыптыларды ажырастырудан, отбасын бөлуден аулақпыз әрине, десе де мүмкін осы бағдарламаны көріп отырып, бір әйел осындай бір ойға келіп, бір әйелдің өзгеруіне мүмкін септігіміздер. Осы орайда міндетті түрде осы нөмірлерді жазып қалдыратын боламыз. Жаңа айтқандай, бір отбасына мүмкін көмегіміздер. Ендігі одан кейін психолог қымбат деп айтады. Біз барайық десек қымбат деп. Ол негізі қымбат емес, ол әр қалай. Мысалы, біздің
ұстазымыз психоаналитик Анна Құдиярова, оның үлкен командасы бар, көптеген 400-ге жуық шәкірті бар. Жұмысын енді бастап жатқан шәкірттері 2000-3000 теңгемен қабылдайды. Ол негізінде көп ақша емес, 2000-3000 теңге деген қазір бір түскі асымыз деген сияқты. Ал сол ханымдар енді бастап жатқан. Олар бұл сала олардың алғашқы диплом емес. Бұған дейін олар дәрігер болған, мұғалім болған, ғалым болған, әртүрлі саладағы адамдар, бірақ өмірінің белгілі бір кезеңінде келгенде саласын ауыстырып, мен өзіме көмектесе алдым, енді басқаларға көмектесе алам деген адамдар. Сондықтан оларға тәжірибе керек, ал сізге жан дүниеңізді ақтаратын орын керек. Тәжірибесіне қарамаңыз, әр адам өзінің психологын тауып алуына болады. Өзіне сай бағасымен, өзіне сай болмысымен. Осыны ұмытпаңыздар. Ал осы психологтарды қайдан табуға болады? Әлеуметтік желі, қандай да бір жаңа сайт өттіңіз? Қазір астына менің номерімді қалдырсаңыз, Анна ханым шәкірттерін мен арқылы таба аласыздар. Ал жалпы қандай психологты таңдау керек дегенде, бірінші талап, қазір былай сұрайды, бұрын дипломыңыз бар ма деп сұрайды. Қазір сіздің өзіңіздің психологыңыз бар ма деп сұрайды. Өйткені психологтың өзі адам, оның да проблемасы бар. Ол алдымен психологқа барып жанын үнемі тазартып отыру керек. Оның үстіне күнде қайғылы жағдайды қабылдап ол өзі ауырып қалады ғой. Құлақ естімей қалады, мысалы, кәсіби аурулар, көз көрмей қалады, жүрек тоқтап қалады. Соның алдын алу үшін олар өздері де психологқа барып тазаланады. Ал екінші шара, супервизияңыз бар ма дейді. Супервизия деген тәжірибелі психолог, 20-30 жылдық тәжірибесі бар. Ол енді жұмысын бастап жатқан психологтарға бағыт бағдар беріп отырады. Супервизия деген сол шара. Осы екеуі болса, өте тамаша. Осы орайда екеуіңізге де жалпы ортақ тақырып деп ойлаймын. Бізде Қазақстанда енді мен білетін, мүмкін бар шығар, бір жыл бұрын шықты, және тағы біреуі соңғы шықты, фильм шықты. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысы бар бейнеленген. Осындай фильмдерді, әлеуметтік желіден контенттерді парақтасақ шыға береді, енді сөз жоқ. Бізде ондай бір қор да бар, әлеуметтік желіде ашық жарияланып жатады. Бұндай дүние бір жасөспірімдерге қалай әсер етеді? Бұл бір идея тастау сияқты болып көрінбей ма? Сіздердің ойларыңызша, жоқ әлде оны ашық жариялаған дұрыс па? Жоқ, егер ондай фильмге баламен бірге баратын болса, ата-ана міндетті түрде талқылау керек. Айналып келгенде сол сөзбен талқылау керек. Қандай әсер алдың, қандай сезімде болдың, қай кейіпкер ұнады, кейіпкер ұнамады, кім сияқты болғың келеді, кім сияқты болғың келмейді. Интернет, мысалы, интернетті пышақпен адам өлтіруге болады, нан турауға болады. Сол сияқты интернетте егер білімді адам, ол біліміне жұмсайды. Дұрыс ақпарат алуға, дұрыс білім алуға. Ал надан адам ол интернетті босқа уақыт өткізу үшін арнайды. Сол сияқты кез келген фильмді көргенде біз аларымыз бар. Біз жаман кейіпкерлерден де аларымыз бар. Мысалы, кейбір оқушы шығуы мүмкін фильмнен кейін, мен осы кейіпкер сияқты болмаймын деген түсінікпен. Осындай адам болмау керек деген сияқты. Жаңа дұрыс айтасыз, бәрінің түп тамыры келгенде сөйлесу керек. Ата-ана баласымен сөйлесу керек, күйеуі әйелімен сөйлесу керек. Осы орайда бізде қазіргі бір өзекті болып тұрған тақырыптардың мәселелердің бірі ата-анасы мен баласының арасында ешқандай қарым-қатынас жоқ. Өйткені ата-ана қазір осы күйеуің тіршілік дейді, мен жұмыстамын дейді, күйеуі жұмыста, баласының бәрін алып береді, үйде бала жалғыз отырады, оны интернетте қайда кіріп жатыр, оны телевизорда не көріп жатыр, ол одан қандай ақпарат алып жатыр, оны ешкім бақыламайды. Тіпті балаларының телефонына, кәмелетке толмаған балалардың телефонына кіріп қарай да алмайды. Ол кіммен араласып жатыр, кіммен сөйлесіп жатыр. Ондай мүлдем ата-ананың баланың алдындағы авторитеті жоқ деп айтуға болады кейбіреуінде. Мысалы, сол тараптан бұл балалардың өзіне өзі беріліп, өз бетінше кеткен балалар өте көп. Ертең бұл бала қазіргі кішкентай кезінде ата-анасының ешқандай бір ата-ана деген бір ешқандай статусы болмаса, ертең бұл бала өсіп, кейін 18-ге толып кеткеннен кейін ол баланы жөнді мүлдем болмайды. Осы жолы осы жаңа тақырыпқа байланысты бізде кәмелет жасқа толмағандардың құқығын қорғау комиссиясы бар. Сол комиссиясынан бізге осындай не түсті. Қазіргі кезде бұл осы бізде қалалық кинотеатрларда болып жатқан бір фильмге ата-аналар балаларымен кіріп жатыр екен. Бұл балаларға өте ауыр фильм, балалар ішінде жылап, психологиялық тұрғыда өте әсер алып жатыр, балалардың құқығы бұзылып жатыр дегенде. Бұл орайда ата-аналар
ол фильмге баланы ата-ана қандай оймен апарды, ең бірінші сұрақ. Ол ата-ана ол балаға осылай тұрмыстық зорлық-зомбылықтың осындай фактілері болады, осындай болады деп апарды ма, не болмаса бәрі барып жатыр екен, бізде барып қайдақ деп апарып екен. Ол бала қандай әсер алды шынында да бұл жерде. Бұл жерде әрбір ата-ана баласының тәрбиесіне жауапты. Әрбір ата-ана баласының психологиялық тұрғыдағы қазіргі кезде өздеріңіз көріп жатқандай балалар тарапынан да қандай көп агрессиялар болып жатыр. Қазір тек қана өзі көшедегі адамдардың өзі агрессивный болып кеткен. Мысалы қоғамдық орындарда, қоғамдық көліктерде келе жатсаң, адамдардың бір-біріне деген агрессиялары өте жоғары болып кеткен. Бұл дегеніміз біз мәдениетті жоғалып бара жатқандығымыз дегеніміз. Бұндай қоғамдық орындарда осындай агрессия көрсететін адам, ол өзінің үйіне бар, өзінің отбасында, өзінің үйінің ішінде отбасына қандай мінез құлық көрсетеді. Осыдан тарапынан осы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа тап болатын отбасылар шығып жатады. Ал жаңағы енді айтып отырсыз, интернетте бәрі ашық тұрғыда деп, оны енді үкімет тарапынан қандай да бір 18+ деген сияқты сайттар солай болса деген ұсыныстар әрине бар. Өйткені қазіргі балалар, енді бәріміз осыған тәуелдіміз. Қазір баламыз да, өзіміз де тәуелдіміз, бұған кіреміз. Бірақ та әрбір ата-ана өзінің кәмелетке толмаған баласының қайда кіріп отырғанын, не істеп отырғанын, кіммен араласып жатқанын міндетті, білуге міндетті. Өйткені осы интернеттің кесірінен қазіргі кезде көп кәмелетке толмаған теріс жолға түсіп жатыр. Бұл дегеніміз ата-ана тарапынан қандай да бір бақылаудың болмаған. Ең бірінші ол баласына елмен қалмасын деп осы смартфонды алып береді. Бірақ ол смартфонмен не істеп жатыр, тағы да бақылаусыз қалады. Сол бақылаусыздықтан ол осы сайттарға кіреді. Мысалы қазіргі кезде ата-анамен бала сөйлеспейді. Ата-анадан бала қандай да бір өсіп келе жатқан, жетіліп келе жатқан қыз бала сұрайын десе сұрай алмайды. Сондықтан оны интернеттен іздейді. Ал интернетте ол тақырып әртүрлі берілуі мүмкін. Сондықтан мен ойлаймын, өсіп келе жатқан ата-ана қызбен әсіресе анасы ашық түрде сөйлесу керек. Қазіргі біздің заманымызда тіпті 5 оқып жүрген, жетіліп келе жатқан қызына ол дұрыстап түсіндіру керек. Қандай осы мысалы мен ойлаймын, тіпті мектептерде бұрын сынып сағаты болатын. Сол сияқты ұлдарға бөлек, қыздарға бөлек сынып сағатын өткізу керек. Ашық түрде айту керек. Ода тұрған ұяттық жоқ. Өйткені қазіргі таңда интернет желісінен де бәрін естіп жатырмыз. Ешкімге құпия да емес. Түрлі кәмелетке толмағандармен жағдайлар болып жатыр. Оның бәрі біздің қыздарымыздың, ұлдарымыздың осы тұрғыда ешқандай ақпарат білмеуі, ата-анасының айтпауы, сондықтан осындай мәселелер бізде туындап жатыр деп ойлаймын. Жақында ғана ақпарат шықты ғой, 11 сынып оқушылары 8 сынып оқушысын зорлаған деген. Осы жерде мен мектеп психологтарын да қорғағым келеді бір жағынан. Себебі бізде әр бір мектеп психологына 600 баладан келеді. 1200 балаға 2 адам. Біз өзі үйдегі 1-2 баланы бағындыра алмай отырмыз. Өткенде бір ауданға бардым, үнсіз педофилия кітабының тұсауын кесу бойынша. Сонда айтып жатыр да, психологтар қайда қарап отыр? Неге ол педофил құрбаны болады? Неге оны зорға кетеді деген сияқты. Ең бірінші орында баланың өміріне ата-анасы жауапты. Әрине мектеп психолог болып, ата-ана болып үш тараптан жұмыс істеу керек, бірақ ең бірінші жауапкершілік ата-анада. Бала ата-ананың айтқанын істемейді, көргенін істейді. Ата-ана қандай үлгі көрсетеді, соны істейді. Одан кейін мынандай жағдай болды, бір психолог түнгі 3-те хабарласады, осындай 9 сынып оқушысы тәртіпсіздік жасап жүр, көшеде жүр деп жүгіріп барады ғой, ал өзі айы күні таяп декретте шыққалы отырған психолог. Сонда біздің Анна ханым айтты, сен ең алдымен өзіңді қорғауың керек. Сен сол жерде тайып жығылсаң, ит қауып алса, қандай да бір өміріңе қауіп төнсе, онда кім жауап береді? Ол баланың ата-анасы қайда? Ең бірінші ата-анасы, баласы келу керек, ал мектептегі психологтарға кабинеті бар, оның кабинетіне бару керек. Көрдіңіз ба? Ал психолог әр баланың артынан жүруге міндетті емес, мектептің директоры да міндетті емес, қай бала екіқабат болып қалды, қай бала қандай бұзақылық жасап қойды. Былай жалпылай алғанда
кандай да бир міндеттер бар, бірақ баланың тағдыры үшін ең алдымен жауапкершілікті ата-ана алу керек. Ата-ана жауапкершілікті ысырып тастаған жақсы көреді қазір. Мектепке бердім, үйірмеге бердім, нәтиже қайда деген сияқты. Ал біз балаға ата-ана ретінде сезім беруіміз керек, жылу беруіміз керек, енді мейірім ол беруіміз керек. отбасында қандай да бір зорлық зомбылық болып жатқан жағдайда ол әрине баласына көңіл бөлетін уақыты болмайды, сондықтан бала сондай болып бақылаусыз болып өседі. Мектепте бұзақылық жасаған балалардың бәрі ата-анасының назары жетіспеген балалар. Ата-анасы назары жетісетін балалар ондай қылыққа бармайды. Ұрлық жаса қою, төбелес қалу дегендерін сондай балалармен сөйлесіп отырсаңыз, олар ата-анасының назарына мұқтаж екенін айтады. Бірақ оны суырып шығара білу керек, ол психологтың шеберлігіне деп байланысты. Мен енді өзім байдақпын ғой. Менің ортамда, мен құрбыларымда осындай әңгімелер жиі болады. Сол кезде бір құрбымның аузынан естідім осындай әңгіме. Мен тұрмысқа шыққым келмейді дейді. Мен тұрмысқа шыққым келмейді, мен кішкентай балаларды жақсы көремін. Мүмкін балам болса дейді, бірақ мен тұрмысқа шығып тұрғым келмейді күйеуіммен дейді да. Не үшін деп сұраймын. Не үшін сенде себеп десем, ол да сондай тұрмыстық зорлық зомбылықты көріп өскен екен да, кішкентай кезінен. Енді ол күнде ондай бүйтіп сабалаған десе де, әкесінің анасына қол көтергенін көріп өскен. Сондай бір травма деп айтамыз ғой. Жан жарасы бар. Иә, жан жарасы бар. Осындай Ол жағдайларға құрбыңызға, психологқа жүгіну керек. Одан кейін өзім үшін бала тауып алу деген болмайды. Себебі баланың екі қанаты бар. Біреуі анасы, біреуі әкесі. Ішсе де қандай болса да. Ал ойлаңызшы, ертең ол өз үшін туып алады, бала бір жасөспірімдік жасқа жетеді, одан да кішкентай кезде мен қалай жаратылдым, өмірге қалай келдім, әкем кім деген сұрақтарға жауап жоқ. Бұл деген өте әділетсіз ғой. Балаға деген қиянат. Бала өзінің тарихын білу керек. Тіпті қазақтарда психологиядан да жоғары нәрсе салт дәстүр бар, мыңдаған жылдық тарихы бар. Ол өзінің жеті атасын білгісі келеді деген сияқты. Сол кезде қалай жауап береді, не деп жауап береді? Эгоист болуға болмайды. Уақыт бөліп сіздерге келгендеріңізге көп рахмет. Енді әйел адам ретінде қоғам бұл жағдаймен қалай күресу керек? Мүмкін бір ұсыныстарыңыз бар, қорытынды сөз, бір ауыз сөз айтып өтсеңіздер. Қоғам осы әрбіріміз, сіз, мен, барлығымыз осы қоғам болып саналамыз ғой. Осы біз қоғам болып, тек қана бұл полицияның міндеті, не болмаса медициналық қызметкерлердің міндеті, не болмаса психологтардың міндеті, мұғалімнің міндеті деуге болмайды. Өздеріне жауапкершілікті адам басқа біреуге арттыруға болмайды. Сондықтан қоғам болып, мысалы, көрдіңіз ба, бір көршіңізді көрдіңіз ба, қандай да бір осы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа тап болып жатқан баланы, әйелді көрдіңіз ба, хабарласыңыз, 102-ге хабарласыңыз, өзіңіздің бір септігіңізді тигізіңіз. Кейбіреулері мысалы бізде осындай бір жағдайда болған, осындай күздің қара суығында біздің полиция қызметкер учаскелік жұмысына кетіп бара жатады. Сол кезде бір үлкен 80-ге таяқ қалған апа далада орындықта отырады. Кешке жақын қайтып келе жатса, әлгі апа әлі отыр екен сол жерде. Мысалы, өзінің бір ешқандай өзі жұмыстан шаршап келе жатқан адам керек қылмай өткетсе болар еді, ол. Енді таңертеңнен бері ол кісінің қасынан қаншама адам өтті ғой, мысалы, бірақ біреу келіп ол кісіден сұрамады ғой, неге отырсыз апа деп. Полиция қызметкері келіп сұрайды, не істеп отырсыз мына жерде, тоңған жоқсыз ба, әлі отырсыз деп. Сол кезде ана кісі жылап жібереді. Сөйтсе, жалғыз өсіріп тәрбиелеп баққан ұлы ішімдікке салынып, ана кісінің ақшасын бәрін тартып, далаға қуып жіберді. Ол кісінің баратын жері жоқ, содан кейін таңертеңнен кешке дейін сол жерде отырады екен. Содан біздің учаскелік полиция инспекторы ана кісіні алып, жаңағы сол дағдарыс орталығына апарып, сол жерге орналастырып, ол жерде өзі кісіге көмек көрсетіп, ыстық шайын беріп, бәрін зейнетақысын алып алады екен, сол мәселесін бәрін шешіп, көмектесіп еттік. Көпке дейін сол кісі алғысын айтып, біздің осы жерде міне қоғамның рөлі осы жерде, мысалы, қандай да бір құқық бұзушылықты көрген жағдайда нөлдік төзімділік болу керек әр азаматта. Әр азамат
менің бұған қатысым жоқ деп өтіп кетпеу керек. Сол кезде кәне біздің Қазақстан Республикасында мәдениет орнайды. Сол кезде заңға бағынған адам құл емес дейді ғой. Иә, заңға бәрі бағыну керек. Бәр жерде тәртіп болу керек. Сол кезде кәне біз осы дамыған мемлекеттердің қатарына қосылып, сол кезде кәне мүмкін біз осы тұрмыстық зорлық-зомбылықты да кішкене болсын бір азайтатын шығармыз деп ойлаймын. Сондықтан әрбір адам ең біріншіден өзінен бастау керек. Өзі мәдениетті болғандықтан, өзі тәрбиелі болғандықтан, өзі заңды сақтап, өзі тәртіпті болған азамат өзінің баласына да сондай тәрбие береді. Ол бала кейін өз отбасы құрғанда сөйтіп осылай біздің салт дәстүр сияқты жалғаса береді деп ойлаймын. Және де қазіргі кезде мына үлкен кісілердің бір үлкен ата-апаларымыздың менің ойымша сондай орындар, қоғамдық нелерді көп ашу керек деп ойлаймын. Осы кісілердің айтқандарын тыңдап, қалай салт дәстүрді, кейбір жас қыздар қазір салт дәстүрді де білмейді, мысалы ешқандай осы отбасылық құндылықтарды да білмейді. Сондай жерлерді көп ашып, осындай әйелдерге сауаттылығын аштырып, осындай мемлекеттік емес ұйымдар болсын, көп болса деген ойдамын. Мен сонымен қатар мектептерде де баланың тәрбиесіне көп көңіл бөліп, осы сынып сағаттарында осындай психологтарды шақырып, мамандарды шақырып, балаларға кеңес айтып, балалар өздерінің ұсыныстарын айтып, сондай бір ұсыныстар, енді өзінің тарапынан сондай ұсыныстар бар. Менің психолог ретінде айтарым, егер осы көріністі қандай да бір зорлық-зомбылық құрбаны көріп отырса, немесе зорлық-зомбылық етуші көріп отырса, бір сәтке ойланып көріңіздер, неге сіздің өміріңізде осындай жағдай болып жатыр, неге айналаңызда осындай жағдай болып жатыр, осыны тоқтатуға бола ма? Мүмкін сіз стрессте жүргендіктен, үлкен бір депрессияда жүргендіктен шығатын есік таба алмай тұрған шығарсыз. Шын мәнінде ол есік болмау мүмкін емес. Ол есік бар. Қорғаушы ретінде де бар, психолог ретінде де бар. Қандай салада көмек керек? Барлық салада көмек бар негізінде. Сондықтан өзіңізге сұрақ қойыңыз. Бұл өмір маған ұнай ма, ұнамай ма? Егер ұнамаған жағдайда өзгерісті өзіңізден бастаңыз. Сіз басқа біреуге керексіз болсаңыз да, өзіңізге керек болу керексіз. Көп рахмет. Бүгінгі бағдарламамызға уақыт бөліп келіп, осы қоғам дертін емдеуге атсалысып жатқандарыңызға сіздерге көп рахмет айтқым келеді. Қорқыныш пен үрей, айғай мен шу, ұрыс керіс, қорлану, одан кейін өз-өзіне қол салу. Отбасылық, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың құрбанына айналған жанның тағдыры осы тізбекпен кетпесіне кімге біл. Тұрмыстық зорлық-зомбылықты қоғамның дерті деп алатын болсақ, оны емдеу үшін қоғам болып күресуіміз керек деп білеміз. Қош сау болыңыз, көрермен.